Ұлттық бренд мәңгілік тренд. Соңғы кездері қазақы өрнектегі киімдер мен бұйымдар жоғары сұранысқа ие болып келеді. Оның қайта жаңғыруына қарапайым қолөнер шеберлері де үлес қосып жатыр. Қазақтың түрлі шапандарын, алуан өрнекті көрпе төсегін қолдан тігіп бизнес жасап отырғандар бар. Кәдімгі кимешектің өзіне сұраныс жоғарылай бастапты. Ұлттық брендті трендке айналдыра түлеткен шеберлер жайлы Гүлзат Сейдуллақызы баяндасын. Құралай Әуелбекованың негізгі мамандығы экономист, бірақ бала кезінде көріп өскен тігін өнерін жанындай жақсы көреді. 5-6 жылдай қаржы саласында жұмыс істейді. Кейін бала күтіммен үйде отырғанда қолда бар азын-аулық ақшамен ою өрнектен құрақ-құрап бастапқы арманына алғашқы қадам жасайды. Әжеміз бар еді, Хадиша деген, сол кісінің құрағын көріп, мен сол кезде құраққа өте қатты қызықтым. Сол бала күнімнен әр нәрселерді тігіп, ұстып келдім. Студент кездерімде өзімнің жаңа құрбыларыма болсын, осы туысқан ағайын қыздарға болсын, біреу жарым көрпешесін тік беріп, жасауын тігіп жүрген кездерім болды. Бірақ енді мен бұл нақты өзімнің мамандығым емес, менде 2 жоғарғы оқу орнын бітіргенмін. Қазір Смер келіншектің қарамағында 20-ға жуық тігінші еңбек етеді. Олар көрпе төсектің түр-түрін тігіп қыз жасауын дайындайды. Кейбір ою өрнектер күрделі. Сондықтан жасаған көрпешелер сапалы болу үшін жапондық аппараттың көмегі де орасан. Біз қазір тігін цехындамыз. Мұнда қызметкерлер әрқайсысы өзіне жүктелген міндеті бар. Мәселен, мен қазір мынандай 2 оюды біріктіріп тігін тігуге дайындадым. Ұжымдық жұмыс. Барымыз жұмыла кірісеміз, біреуіміз құрақ құрласақ, сол қалғанымыз құралған құрақты біріктіріп дайын көрпеше шығарамыз, қалғанымыз ішіне мақта саламыз, сөйтіп дайын көрпешені шығарамыз. Күнделікті 5-6 көрпеше шығады. Жұмысым өте ұнайды. Кимешек қазақ әйелдерінің киелі бас киімі, десе де соңғы жылдары кимешек кию үрдісі жоғалып бара жатқан еді. Кәсіби шеберлердің арқасында қазір бұл бас киімді кию дәстүрі қайта жаңғырып, заманауи түрге енген. Осындай ұлттық құндылықтарымызды ұлықтап жүрген жанның бірі Динара Бекбаева. Баяғы апа әжелеріміз енді кимешексіз, негізі бас киімсіз жүрмеген ғой. Даже қыз балалар бас киімсіз жүрмеген. Бір 4 метрден 40 метрге дейін болған. Үйткені енді көшпенді халық болғаннан кейін ортасында болады. Жаңағы жас аналар бөпелі болып қалады. Болмаса қарт адамдар жаңа дүниеден озған кездегі сондай жағдайларда апа әжелеріміз сол күндіктерін шешіп осы матасын жаңағы сондай керек жарақтарына жаратқан. Ұлттық киімімізді тек мерекелерде ғана емес, күнделікті өмірде киюді қолға алсақ, дәстүріміз жаңғырып, әдет ғұрпымыз да ұлықтала түсер еді, дейді Смер келіншек. Динара келешекте кимешекпен бірге өзге де қазақи киімдерді тігуді қолға алуды жоспарлап отыр. Ол үшін мемлекет тарапынан қолдау көрсетілсе, дейді. Гүлзат Сейдуллақызы, Қанат Бақытұлы, Айқын ақпарат.